101 ангару принимаю, отлично. Вас наблюдаю. Полтав 101 принимаю, как тебя принимаю? 0. Ага, хорошо. Это будет удаление 5, ровно примерно. Спасибо. Готов. Первый на первый, право разворот. Первый разворот на парадный. Бүгінгі каналының көрермендері, бүгінгі біздің қонағымыз Қазақстанның белгілі азаматы Ермек Жұмабекұлы. Ассалаумағалейкум. Ермек Жұмабекұлы. Ең бірінші қоятын сауалым енді бұл сіздің жеке тұлға болып қалыптасуына әсер еткен сіздің жеке өміріңізде ер жету, балалық шағыңыз өміріңіз жайында айтыңыз. Рахмет. Біздің кезімізде түгел ұшқыш болып космонавт болғысы келетін. Ал енді мен Семей өңірінде Қарағайлы деген ауылдың сонда дүниеге келгем. Шағын ауыл болатын, 5-6 жылқышылардың отбасы тұратын. Ауылымыз Семей ядролық сынақ полигонына таяу болатын. Сол себептен біздің ауылда бір-екі оқиға болды. Менің өмірімде бағыт берген. Сол сынаққа бір белгілі уақыт қалғанда әскери қызметтер келетін біздің ауылымызға. Сынақтың алдында, жаңа сынақ өткен соң өздеріне белгілі бір зерттеу жұмыстар жүреді. Ал енді әскерлер келмей қалған күндері, ол кезде ауылдың үстінен төмен бір Ли-2 деген самолет ұшып жүретін. Сонда шыққанда ауылдың тұрғындары шығады, шулап жаңағыдай. Сонда самолеттің бүйіріндегі есіктен бір ұшқыштың экипаждың бір мүшесі шығады. Басына көйлегі киген, комбинезонды, жаңағы ұзын шүберекпен бір жерде нәрсені бір жерге тастайды. Балалар жүгіріп жарысып қалып, жаңағы көйлегілерді қалып кетеді. Соның ішінде бір үкім хат болатын. Осындай уақытта жарыс болады. Сіздер білетін белгілеген жерде таудың арасында сайға бар, сонда барып сайлаңдар деген. Сонда келетін. Ал енді мен сол ұшақты көріп, сонда 2-3 жаста болған екен, әкем шешем арты бойынша ұшқыш болғым келді деп сол кісілерге айтады екен. Енді онда естіген менің әкем қаладан маған алюминийден жасалған Ли-2-ның ойыншық ұшақ. Содан кейін мен үлкен ағам мектепке баратын болған соң біз Жаңаөзектен қазақ ауылына көшіп бардық. Мектебі бар. Жаңа сіз Қарағайлы елді мекен қазіргі кезде Семейден? Да, бір 40-45 шақырымдай, бірақ та ол ауыл қазір жоқ. Может, орны бар шығар, мүмкін бар шығар. Қазіргі кезде ол қандай ауыл округ? Бер жағында Бөденөлі деген, Маралды деген ауыл бар ма? Жаттың мына емес пе? Жоқ. Қазір оның жұрты ғана қалған шығар. Енді сол Жаңаөзек деген ауылға барып көшіп бардық. Үлкен ағам онда мектепке барды. Ал мен оған әліппесін суретін көріп, анау қалам, қарындашын тасып бөгет жасап. Онда менің әкем маған Абайдың кітаптарын беріп, соны оңдырып, соған үйлендіріп. Әкем енді біздің руымыз Бертіс, Шаншардан шыққан арғынның қаракесегі. Әкем Семей өңірінде белгілі адам болған, өте ақылды, кемеңгер, кезінде Алашорда құрған азаматтармен таныс болған. Сол шында біраз қиыншылық көрген адам, сондай адам, өте Абайдың өлеңін жатқа білетін, түгел өлеңдер. Соған маған үйретіп, терең мазмұндарын түсіріп, ерте көзімді ашып, ой салып, сондай адам болды. Ал енді кезінде менде бірінші мектепте бардым, қазақша сынып. Ол кезде Совет одағының бастығы біздің Хрущев деген
ол кісі көп қазақтың мектептерін жауып тастады. Сол сізге біздің мектептерінде ол жабылған болса, біз жанымыздағы Стеклянка деген орыс ауылы болды, соның орыс мектебіне бардық. Бірақ та барғанда бізде бірінші сынып қалған жоқ, екінші сынып қалған. Қайтадан бірінші сыныпқа шегердік. Неге десеңіз, орысша тіл білмейсіздер деп, оқуға қиын болады деп. Солай бізде сонда сол мектепте оқып жүргенде де мен кітап көрдім. Жаңағы ана әжем берген портсигардың ішіндегі сияқты, оны оқудан қызығып жүріп әбден алып едім. Два капитан деген Кавериннің кітабы екен. Соны оқып, енді ұшқыш болуға енді мектеп бітіргеннен соң әрі қарай оқуды жалғастыру үшін және мақсатыңызға жету үшін сіз өзіңіздің өмір жолын басқа елді мекен, басқа елге барып, қалай сіз ата-анаңыз мысалы осы қатынас қандай болды? Сіздер қандай ақыл айтты? Бару керек па? Мысалы сондай сұрақ болды ма? Сізді қалай жіберді деген? Ондай қиыншылық болды. Әкем айтатын бармай-ақ қой деп. Ол кісі өзі маған мені қолдады басында, соны айтты, балам бармай-ақ қой. Әкем қария болатын адам. Шешең балаларың бар, інім бар, ағаң болса ана жақта қалада деп. Солай деп. Шешем де айтатын, ауылда жақсы тракторист болып жүре берші, осылай ешқайда бармай-ақ қойшы деп. Мен болмайын деп кеттім. Бірақ та түсе алмадым. Жүрегімде ақау бір деп қайтып келіп жіберді. Енді тамағыма операция жасатырып, ендігі жылы бардым, қайта алмадым. Соңғы өмірде сондай бөгеттер болды. Сол бөгет болғаны мен ойлаймын қазір дұрысы болған шығар деп. Мен көп ойға түсірді. Өз денемді өзім шынықтырып, өз-өзімді білетін сондай жағдайға апарды. Содан кейін мен армияға шақырды. Ленинградта 2 жыл службада болдым, 1 жылдан кейін жіберген жоқ. Службаны аяқтап алғанда барып, сол военный училищеге түстім. 4 жыл оқыдым. Кейінгі жылдарда курсанттың алдары болып, газеттерге шығып, журналға шығып, аттым сондай болды. Енді сол әрі қарай оқып бітірдім. Бітірген соң мынау солтүстік жақта Салихард, Сокол деген жерде аэродромда сонда қызметте болдым. Шешем маған көп ұрсатын, анау сен әлі бойдақсың, ана жақта біреулерің бар ма, осылай деп. Сонда мен жеңгеңізбен таныстым. Қай жерде таныстыңыз? Семейде таныстым. Демалысым бітуге бір 5 күнде қалған кезде сонда бір таныстым. Бұл кісі інісімен жүр екен, інісі офицер екен. Екеуміз танысып, ертеңінде бөсін шығарып салдық. Түске жетпей сағынып, артынан самолет көтеріп артынан бардым. Сол барғанда кеш жақын әке шешесімен танысып қалдым. Бұлай жанұясы маған ұнады. Біздің былай деңгейі, сөздері, былай өздерінің үдіріс, былай қандай дәстүрлері дәл біздің отбасы сияқты екен. Көп жылдар бойы Нижний Тагил деген Ресей қаласында қызмет еттіңіз, сол тұсында. Енді ол кезеңдер 80-ші жылдардың аяғы деп білем, 90-ші жылдар енді егемендік келген уақыт кезінде елге оралу деген ойлар немесе сізде қалай болды? Мысалы, сіз елге оралдыңыз, білемше. Бұл жерде сол туралы берсеңіз. 89 жылы мен күзге үйге келдім. Үйге келсем, шешем ауырып жатыр. Омыртқасына зақым келген, ол кісі өте қатты ауырып жатыр. Ана мені қызметте жүрген соң алаңдаттырмай, достарға маған ауырып жатқанын жаздырмады. Мен келіп қарадым, шешем жағдайы өте қиын болып тұр. Інім жас, қарындасым жас. Мен елге қайтып оралдым. Енді қызметімнің бізде ұшқыштарда 1 жыл 2 деп саналған. Енді стажым толдан артық үйге қайтып, осы Семейден квартирамды алып, Семейде полк болды, авиация полк. Сода орналасып, үй жағдай алып,
Содан кейін запасқа шығар деген ойым. Сондай шешім алдым өзіме. Өз жанұяммен соны келісіп. Олар айтты, жарайды, қайта Қазақстанға. Қашама болды біз уже. Қайта. Сондай шешім шығардық. Содан кейін мен Семейдегі авиационный полктан келісім алдым, шақырып, соны апарып қызметін жүріп жатқан жерге тапсырып, әрі қарай жібердік. Ол енді мынау сатылып Москваға барды. Москваға барғанда сұрақ туды, ол неге ондай көшіп? Нарда қызметі менің лауазымда қызмет болған жоқ Семейде. 1-2 саты төмен болды. Неге ондай мынандай жақсы офицер, ыңғай училищеден бітірге шыққан ыңғай алдыңғы ниетте, бұл неге төмендеп барады деген. Сондай ол қайтадан қайтады. Сол 1,5 жыл болды, арасында жүргенде қайта алмай қойды. Шешем жағдай біраз түзелене басталды. Содан кейін бір ағам айтушыны, мен ол кезде Қазақстанда Нұрсұлтан Әбішев президент болып сайланды. Сол кісіге өзіне хат жазды. Бірақ та аса күтетін мынандай оған мен сөйлеп жүрген жоқпын. Үміт болған жоқ. Жақын арада ол кісінің көмекшісі маған уведомление. Сіздің осындай шешім берген деп. Оның артынан правительственный маған хат келді. Үкіметтен. Үкімет штампы бар. Келесіде министр болған Нұрмамбет Сағалқожахметовичтің қолы тұр. Осылай болса, Алматы, Октябрь 69 көшесі келіңіз. Мен бастықтарымда көтерісінде сонда бардым. Ол кісімен сөйлесіп, әйтеуір 91 жылдың 4 декабрьда мен Семейде болдым. Семейде болдым, ал енді балаларым, жолдасым неде болды, сол Северде, сол Тагилдің ар жағында Сокол деген жерде болдым. Сонда ол мен оқуға кірістім, бұрын ұшып жүрген ұшағым МиГ-23 болатын, бірнеше модификация. Енді мынау МиГ-31 болды. Соған оқуға бардым, Нижний Новгородтың жанында. Үйге қайтты. Ал енді одан кейін Түркменияда оқыды, содан кейін анамның жанұям түгел көшіріп, онда пәтер алып, Семейде көшіп алып. Енді бізді запасқа жіберетін Қазақстанда уже ондай жағдай жоқ. Қаласын. Ал енді былай қарасаңыз, ұлттық біздің әскери кадр жоқтың жағы. Жоқтың жағы. Авиацияда ұшқыштар бір қолдың несі ғана жетті. Солай болды. 7 майда енді біздің әскериді құрды. Бұл бастықтардың дұрыс шешкендерімен, біздің мемлекеттің басшылардың дұрыс көзқарасымен түзу соңымен ертеп Қазақстанда жүріп кеттік біз. Ешкімнен қазір кемеймізбіз. Бара-бара кеңес үкіметі әрбір сөзіне құлдыраушы еді. Не десеңіз, өмірдің бағыты солай болып бара жатты. Анау жоқ, мынау жоқ. Жүйелі кейбір мәселелер шешілген жоқ. Олар қалды. Ол енді жаңағы совет үкіметі құлдыраған кезде түгел бер жағына шықты. Сол біздің әскери салада да, мынау мемлекет саласында саяси, экономика түгел жағынан шықты. Біз көріп жүрдік. Мен Россияда болдым, Украинада, түгел жерде Түркмения, Қазақстанда, мына жақта сол салыстырып жүргенде сол әйтеуір тұрмаушы. Мен Қазақстан өзіміз бөлініп егемендік алдық. Ол кезде біздің президентіміз беделі ол кезде өте жоғары болды, жоғары. Біздің мемлекеттің өзінің былай екпіні алға басқан. Басқаларға қарағанда жоғары болды. Сонда біздің өзіміздің әскери құрылып, мен өте қуандым. Жаңа көп айтты ғой, сенімшілікпен былай. Сіздерде әскери бола алмайды, анау болмайды, мынау болмайды. Жоқ, болды түгел. Ана 98 жылы бізде түгел мына СНГ-ның, ТМД-ның 12 жаңағы мемлекеті жиналып, сол кезде жаттығу болды.
жаттығу болғанда Қазақстан бірінші орында болыпты деп ойлауға болады. Сол кезден біз алдыңғы жалауымызды ұстап ешқашан құлатқан жоқпыз. Енді бұл жерде тағы қоятын сұрақ, енді аз кезде біз ОДКБ дейді ғой, мүшесіміз, иә. Енді бұл жалпы енді келешекке енді көбінесе жаңағы әлемдік антанта, НАТО-ның қарама-қарсы құрылған ұйымы ғой. Посткеңестік елдердің бірегейі. Бірақ геосаяси тұрғыдағы да Қытай, мысалы Ресей және Батыс дейді, мысалы бұл жерде Қазақстанның осы тұрғыда мүшесі болуы осы қадам дұрыс па, әлде ОДКБ бізге не береді? Осы ұйым туралы сіз әскери тұрғыда болғандықтан соған көзқарасыңыз қандай? Енді былай отыр, бұрын Совет үкімет кезінде страна Варшавского договора дейтін болды. Ол НАТО-ға қарсы ұйымдастырған. Олар қарама-қарсы өте былай екі жақта теңбе-тең болып тұратын. Енді страна Варшавского договора құлдыраған соң НАТО-ның жүйесі босап кетті. Шын айтқанда қазір бұрынғыдай емес НАТО. Ал енді ОДКБ қазір айтқанда НАТО-ға теңбе-тең бола алмайды. Но біз бұны хотя бы былай бір жақынды да ұстанып тұруымыз керек. Неге десеңіз, мемлекет осы әлемде жалғыз бола алмайды. Міндетті түрде бір-бірімен қарым-қатынас орнату керек. Жаңа біздің шекараның жанында қарағанда мына Азербайжан, Ресей, мына жағы Қытай, мына жағы Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан ол біздің бірінші бел ыңғай көршілеріміз тату-тәтті болу керек. Иран. Ол жақта өрт шығып кетсе, біз ана тығыз үйлер салынған ауыл сияқтымыз. Бірде өрт шығып кетсе, ертеңінде бізде беженецтер бізде болады. Анау мынау түгел алып келеді. Соған біздің тілеуіміз солармен бірге тілеу болу керек. Өте жақсы болуымыз болады. Бірақ та ол жақта қазіргі басшылар мынандай болып тұр. Ертеңінде ол жақта көтеріліс болып, өзгеріс болып кетсе, біз оған тоже даяр болуымыз керек. Особенно мына әскери қызметтер даяр болу керек. Ал енді алыс біздің мынау бірге қалай енді қарым-қатынас құрып жүрген мынау Құрама Штат, Қытай, Ресей, басқа мынау бастыстарды күшті мемлекеттер, олармен тоже біз жақсы дұрыс қарым-қатынас көтеруіміз керек. Біз ОДКБ екенімізде бұлай күшімізді қайда бермеу керек. Ол қазір саясатқа дұрыс жатпайтын болады енді. Бірақ та ОДКБ-ның ішінде әлі көп келістірмеген, көп жұмыстар әлі көп бар. Рахмет. Енді жалпы енді қазіргі кезде саяси сұрақтан енді жалпы жеке өміріңізге қатысты қазіргі кезеңде сіз әскери енді кезең өтті, сіз енді әскери зейнеттесіз, полковник лауазымыңыз, полковник запасы деп білеміз. Енді қазіргі кезде сіздің айналысатын салаңыз туралы айтып кетсеңіз, және сол саланың жастарға қарым-қатынас бар ма? Жастармен жұмыс жасайсыздар ма? Менің негізгі жұмысым әскери ғылыми қызмет. Ал енді қолмен шектелмей Қорғаныс университетінде сабақ беріп тұрмын. Жас офицерлермен, жас докторант, магистранттармен кездесіп, қолтық жұмыс істейміз. Әрине тәрбиелеуге келіп отырмыз. Қызметіміз сонда үйрету керек, біздің тәжірибемізді соларға беріп, білімдерімізді беріп, ертеңгіге қарап, сондай бізді көмек болу отырмыз. Қазіргі кезде сіздің ойыңызша жастар қандай? Қазіргі кезде жастар қандай өзі? Мысалы, қазақ жастарының ішінде сол көзқарасыңыз қандай? Оларды беретін белгілі бір бағыттар туралы айтсаңыз. Бағана мен айтып кеткендей, жас кезінен әрбір бала өзінің кім болатын болжаған дұрыс. Ең бірінші өзінің кім екен, қайда барғысы келеді, жүрегі қайда тартып тұр.
көңіл қайда тартып тұр, соны жақсы білу керек, өте жақсы білу. Соған даярлану керек. Оған барарда көп бөгет болады. Ол бөгетке тоқтамау керек. Қайсар болу керек. Мен кішкентай кезімнен бағана Кавериннен алғанмен күресіп, іздеу. Тапқан сойын таймас деген, сондай тамау деген. Сол девизді алып, өмірімде солай болдым. Сондай жасау керек. Ал енді тәрбие жағынан келсек, біз үлкен жағынан жастарға өмірге көзқарасын түзу салдыру керек. Өмірде болып жатқан мына құбылыстар, өмірде болып жатқан сол жаңағы жас баланың сана сезімінде дәлме-дәл келіп тұру керек. Сонда оның тірлігі де, қызметі де, мінезі де, міндеті де жаңа болып жатқан келіп тұрады. Сонда оның жемісі де қомақты болады. Ал егер де оның басында бірдеме болса, өмір басқа болса, ол келмейді, қызметі де келмейді, табыс та таба алмайды. Сол енді үлкендердің тәрбиеге жас беретін сол енді. Мен жастарға айтушы едім, өздеріңді өзің біліп, өздерің көңілі қай жақта болатын, өздеріңізге сұрақ қою керек. 5 жылда мен қай жерде болуым керек? Қандай жетістікке жетуім керек? Кіммен жолдас боламын? Қалай үй құрамын? Қалай табыс етемін? Қалай әке-шешемді асыраймын? Соны ойлау керек. Сонда ойласа, жоба туады. Сол жобаны күнде істеп отыру керек. Әрбір минут сайын сол мақсатыңды, арманыңды өзіңе таятып отыру керек. Таятпасаң, ол ешқайдан келмейді. Өмірің өтіп кетеді. Ертеңде 30-ға келіп қаласың, 40-ға келіп қаласың, арманыңа жетпейсің. Сол қайсар болу керек. Солай мен айта беремін. Жақсы, Ермек аға, рахмет сізге. Бүгінгі біздің сұхбатымыз аяққа келді. Тамамдаймыз. Жалпы енді бүгінгі жастарға пайдалы болды деп ойлаймын. Бүгінгі біздің қонағымыз Ермек Жұмабекұлы Сипатауы, Қазақстанның ардагер ұшқышы, әскери салада қызмет. Сіздерге барлықтарыңызға рахмет. Осы біздің каналымызға қосылуға шақырамыз. Сау болыңыздар.